Өмір деген бұл әлемнің кеңдігі, өмір деген ақ пен қара теңдігі, өмір деген артта қалған өткенің, алға қойған мақсаттарың ендігі. Өмір деген тағдырыңның айдыны, өмір деген кейде мұңды, қайғылы. Өмір деген бір жайлығы байлардың, кедейлердің 30 күнгі айлығы. Өмір деген менмендікпен танысу, өмір деген құпияңды жасыру, өмір деген сағат санап, сәт санап, қиялдағы арманыңа асығу. Өмір деген жақсы көру, жек көру, өмір деген дұшпандарға кектену, өмір деген қуаныштан көкке ұшу, ара-тұра өкініштен өртену. Өмір деген ғашық болу желіге, өмір деген сүйіп қалу беріле, өмір деген тағдыр өзі әкеліп аяғында қосатыны теңіңе. Өмір деген тіршіліктің қазығы, өмір деген арыстанның азуы, өмір деген сүрген сайын көретін маңдайыңда тұрған тағдыр жазуы. Өмір деген о дүниеден шеткері, өмір деген бұл дүние мектебі, өмір деген өз қолыңда, кей кезде біреулердің қолдарында кеткені. Өмір деген дүниенің сұрағы, өмір деген бірақ сәтте тынады. Өмір деген сен біреуді сынауың, Алланың да саған берген сынағы. Өмір деген арайлап таң атқаны, өмір деген кешке күннің батқаны, өмір деген сол өмірдің өзінің білінбестен өтіп бара жатқаны.